Ордабыс аудандық соты адам өлтірген азаматты 11 жыл 3 ай қатаң режимде жазасын өтеуге үкім шығарды. 2007 жылдың 27 қарашасында түнгі уақытта Ордабыс аудандық ішкі істер бөлімінің кезекшісіне 1996 жылы толған азаматтың ауруханаға барар жолда қайтыс болғаны туралы хабарлама келіп түскен. Оқиға орнына келіп жеткен полицейлер бір топ азаматтардың араларында жанжал туындап, нәтижесінде анықталмаған белгісіз тұлға 22 жастағы ер азаматқа пышақпен дене жарақатын салып оқиға орнынан бой тасалағанда анықталды. Ордабыс аудандық ішкі істер бөлімінің жедел іс кезушілері күдіктінің жүрген жерді анықтау мақсатында бірқатар жұмыстар атқарылды. Туысқандар оның Мақтаарал ауданына қашып кеткендігін айтқан, алайда күдікті Алматы қаласына қашып кеткен екен. Полиция қызметкерлері атқарған жұмыстардың нәтижесінде күдікті азамат өзінің жасаған қылмысын толық мойындаған. Оған дәлел ретінде қылмыс болған оқиға тойханаларының бірінде орналасқан бейнекамераға түсіп қалған анықталған. Айғақты зат ретінде күдіктінің өзі оқиға орнына қашып бара жатып, жол бойына лақтырып кеткен қару табылды. Алған дене жарақатының салдарынан ауруханаға бара жолда 22 жастағы азамат қаладағы жоғары оқу орнының соңғы курс студенті қайтыс болды. Жол апатына себепкер болған мас жүргізуші полицейлермен шаға жыртысты. Оқыс жағдайдың куәгерлері бұл жол апатына түскен Opel көлігінің жүргізуші мас халде болған дейді. Шайтан суға тойып алған жас жігіт жеке үйдің алдында тұрған гольф көлікті соғып, газ құбырына да зақым келтірген. Жүргізушінің мас халде болғандығын толық растау үшін тәртіп сақшылары оны наркологиялық орталыққа жеткізбек болды. Алайда жүргізуші қарсылық танытып, жаға жыртысуға дейін барды. Куәгерлер бұл маңда бір апта ішінде 5 жол апаты тіркелгендігін айтып берді. Бұл ірі жол апатында 2 көлік зақымданып, бір азамат зардап шексе, газ құбыры қирап қалды. Оқиға орнына келген полицейлер қос тараптан да түсініктеме алды. Қазір тексеру жұмыстары жүргізілуде. Ал түнгі сағат 10-да шамасында қаладағы дәмханалардың бірінен қашып шыққан жігіт ауыр жараланған. Көшеде қан жоса болып жатқан жігітті көрген куәгерлер жедел жәрдем шақыртқан. Дәрігерлер азаматты ауруханаға жеткізді. Ал оқиға орнына келген тергеушілер тексеру жұмыстарын жүргізді. Бұл жағдай туралы әзірге нақты ақпарат жоқ, бірақ зардап шеккен азаматтың жасы шамамен 22-23-те. Ал ағымдағы жылдың қаңтар айында Мақтаарал аудандық ішкі істер бөлімінің кезекші бөліміне жергілікті тұрғын арызданған. Онда Жетісай қаласындағы көшелердің бірінде белгісіз тұлғалар қол сағатымен ұялы телефон тартып алып, оқиға орнынан із суытқан. Аталған арыз бойынша Мақтаарал аудандық қызметкерлерімен шұғыл іздестіру шараларын жүргізу барысында 3 азамат, 2000 жылғы азаматтар анықталып, айғақ зат ретінде ұялы телефон және қол сағаты алынып, ол бойынша қазіргі таңда сотқа жолданған қылмыстық. Қазіргі таңда аталған жайт бойынша тонау бабымен сотқа дейін тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Тәртіп сақшылары күдіктілердің басқа да осыған ұқсас қылмыстарға қатысы бар жоғын анықтауда.